Сәлем баршаңызға, менің каналыма қош келдіңіздер және менің сүйікті көрермендерім. Сіздермен Фариза. Бүгін осындай әдемі болып дайындалатын, тез пісетін манты дайындайтын боламыз. Міндетті түрде видеоны соңына дейін көріп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Ең алдымен қамырын дайындап аламыз. Осылай ыдысымызға ұнымызды салып, үстіне бір қасық тұз салып, және жылы сумен жұмсақ қылып қамыр бастырамыз. Мінекей, осылай қылып қамырды елеп алдық. Менде осындай үлкен бір күлше болды. Енді осыны тағы да үстінен 2-3 рет осылай бастырамыз қамырды. Міндетті түрде осылай жасасаңыз болады. Енді осыны жарты сағатқа қалдырамыз. Мантымыздың біз жаңағы тез дайындалады дедік, сол үшін осылай піскен еттің барлығын тартып аламыз. Майымен барлығын турап алдын ала дайындап алдым. Осылай барлығын тартамыз. Ет тартқыштан тартып алғаннан кейін үстіне 2 үлкен жуаны өткіземіз. Етіңізге жуаны көп қоссаңыз, сонда сіздің етіңіздің дәмі әдемі болады. Үлкен ыдысқа салып, үстіне тек қана қара бұрыш саламыз. Себебі біздің етіміз піскен ет болған соң, өзінің бойында тұздың дәмі болады. Сол себепті осылай бір араластырып, тағы да бір үстіне жетпесе, осылай салып алдын ала толығымен араластырып дайындап аламыз. Мінекей біздің қамыр тұрды. Енді осыны толығымен ортасынан бөлген жоқпын қамырды. Осылай үлкен бір күлше қылып жаятын боламыз. Осылай жасасаңыздар, сіздің қамырыңыз жаңағы домалақ дейміз, осындай әдемі болып шығады. Жақсылап қамырымызды жайып шығамыз. Жаңа айтқандай, біздің мантымыз тез піседі дедім. Қамырыңыз егер сіздің жұқа болса, және газыңыздың асты өте үлкен, жаңағыдай үлкен қылып жанатын болса, осы екеуіне мән берсеңіздер болады. Қамыр өте жұқа болу керек, сонда сіздің мантыңыз тез піседі, және газыңыздың асты қатты жанып тұру керек. Қамырымызды толығымен жайып боламыз. Егер сіздің қамырыңыз кішкене жұмсағырақ болып, жабысқақ болса, ұнды молдау себіңіз. Менің қамырым өте жұқа болды. Мінекей, тіпті дастарханның суреті көрініп тұр, жапырақтары қамырдан. Өте жұқа қылып жаю міндетті. Осылай етке турағандай қылып орап аламыз бірінші, содан соң кесіп бөлшектерге бөлеміз. Өз қалауыңыз бойынша ірілеу қылып жасасаңыз да болады, майда қылып жасасаңыз да болады. Осылай турап-турап кесіп, яғни дайындап аламыз. Сіздің қамырыңыз қалыңдау болса, онда сіздің мантыңыз 25 минутта, 20-25 минутта піспеуі мүмкін. Сол себепті осыған да мән беріңіз. Қамырыңыз қалың болса, онда жарты сағатқа, 35 минутқа қойсаңыз болады. Барынша жұқа қылып жайып алыңыз. Енді біз салмасын саламыз. Осылай барлығын салып шығамыз. Мен тартылған етке ешқандай картошка, яғни жаңағы капуста, асқабақ, еш нәрсе қосқан жоқпын.
тек осылай піскен етпен және пиязбен жасаңыздар. Сонда сіздердің мантыңыз өте дәмді болып шығады. Өз қалауыңыз бойынша әртүрлі пішімге келтіріп, өзіңіздің ойыңыз, яғни фантазияңызға байланысты бүріп әдемілесеңіз болады. Мен қарапайым осылай түріп шықтым. Енді осындай листімізді майлап шығамыз, жақсылап майлаймыз. Содан соң барлығын салып шығамыз. Сіздің қамырыңыз өте жұқа болған соң, өте тығыздаудың қажеті жоқ. Мүмкін сіздің қамырыңыз жабысып қалуы да мүмкін. Сол себепті қатты тығыздамай салып шығамыз. Алдын ала суымызды қайнатып дайындап қоямыз. Барлығын осылай салып 20-25 минут пісіріп аламыз. Мен барлығын салдым. 25 минутта менде дайын болды. Ешқандай да жабысқан жоқ. Бір-біріне де және асты да сол күйі алынды. Өте әдемі болып шығады. Дәмі енді сөз жоқ дәміне. Осылай жасап көріңіз. Піскен етпен манты өте әдемі шығады. Жуасын молдау салыңыз. Видеом ұнаса лайк қойып, пікір қалдырып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Сіздермен Фариза ас болсын.